Ассаляму алейкум, біліп жүремін, қош келдіңіздер, біліп жүремін, жазылыңыздар өзім шыны керек. Осыны күні кеше білдім, тіпті 2021 жылы білдім десемде қателеспейм. Иә, видеосток дегеніміз ол тегін видео пайдалана аласыз. Өзіңіздің мысалы, сіз егер бір дизайнер жұмыс жасасаңыз, оған әдемі етіп бір заставка ретінде немесе бір мұғалім болып жүрсеңіз, артына әдемі осындай нелер пайдалануға болатын видеостоктардың тегін, яғни адам, бірақ көбісі тегін емес, тегіні де бар, ақылы түрі де бар деген сияқты. Міне көрейік, Яндекске, Гуглге осы видеосток деп жазсаңыз, міне осындай видеоларды сіз тегін пайдалана аласыз. Көріңіздер, лицензиясына мән беріңіздер. Бұл жерде лицензиясы кейбіреу бағанағыдай атын жазу, автордың атын жазу керек дейді, кейбіреу тегін, мен айтқандай ақылы түрі де бар деген сияқты. Мысалы мына қараңыздар, әдемі бір видеоны қарайық. Мысалы бесплатный скачивание деп неше түрлі сапада жүктеуге болады, в коллектив дейді. Мысалы қараңыздар, иә, осыны тегін пайдалану, бесплатное использование дейді, барлығы айтылған. Міне көріңіздер, иә, неше түрлі видеолар шығарсаңыз сонда тегін видеолар пайдалануға іздеуге болады, барлығы бесплатное изображение пайдалануға болады. Төмендей берсеңіз, так, келесі бізде Pixabay деген бар. Иә, видео стоп жасаңыз солай кете береді. Тіпті атақты сайт Lifehacker не міне 16 сайттың тізімін шығарған, мінекей көрдіңіздер. Ну әдемі, өзім де болашақта осындайлар іздеп жүредім. Міне осыны болашақта осыны пайдаланатын болармын. Міне Pixel Videos дейді, міне алдым бірден шықты. Міне осы Cover дейді, міне Pixabay Videos, Video Vivo. Иә, мінекей қараңыздар, міне осы әдемі, иә, артқа осыны пайдалансаң бұл тегін бе екен? Болашақта мен осындайларды пайдалана болатын болармын. Иә, 941 видео бар, иә, міндетті түрде қараңыздар. Иә, қайсы тегін, қайсы тегін емес деген сияқты. Иә, енді сіздер білесіздер қайсысына видео сток не екені, яғни сіздер енді іздейсіздер ғой, тегін видеолар өше алып бола ма деген сияқты. Неше түрлі монтажға анда мында барлығын пайдалануға болады. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз, мен кішкене болса да көмегім тиді деген ойдамын.